Namaz 21. Abu Umama radiyallahu anhudan rivayat. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламға: «О Алланың елшісі, қайсы дуа тез қабыл болады?» деген сұрау ұзатылды. Түндің ақырғы бөлігінде жана парыз намаздардан кейін деп жооп берди. Абу Умама радiyallahu анхудан риваят. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламға: «О Алланың елшісі, қайсы дуа тез қабыл болады?» деген сұрау ұзатылды. Түндің ақырғы бөлігінде жана парыз намаздардан кейін деп жооп берди. Абу Умама радiyallahu анхудан риваят. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламға: «О Алланың елшісі, қайсы дуа тез қабыл болады?» деген сұрау ұзатылды. Түндің ақырғы бөлігінде жана парыз намаздардан кейін деп жооп берди. Тирмизи.